Ей, есің дұрыс па? Неге мені ұстап қалмайсың? Дорамадағыдай бір бірімізге тақалып, сол кезде «Stand by me» деген музыка қосу керек еді. Тым романтик емессің ғой. Опа, шыныңды айтшы, негізінде бай миллиардерсің ғой, иә? Мені сынау үшін өтірік кедей болып жүрсің, иә? Жоқ, мен негізі осындай кедеймін шынымен де. Сонда сенің мамаң келіп, мен бетіме су шашып, миллион доллар ұсынбай ма? Жоқ, айтпайды. Айшы! Ой, ой, сен үшін соғылып қалдым. Опа, давай, давай, файтинг, опа! Ту, ой, дорамада жігіттер осындай ойыншықтарды ұтып береді ғой. Қазір тағы бір рет істеп көрейін. Фу! Ойбай, не болды? Өліп қалды. Кім, тыныштық па? Көшек өліп қалды. Серьезный бірдеңе болып қалды ма десем, ой. О, ұтып алдым. Мә, молодец. Жаннан күшті ғой, прям дорамадағыдай. Бұл жер Поп Геймер деп айтылады. Осы жерде ойын автоматтарының түр түрі бар. Және алда келе жатқан балалар күніне орай Поп Геймер күшті акция ұйымдастырып жатыр. 30, 31 мамыр және 1 маусым күні Поп Геймерға келіп, карточкаңды 20 мың теңгеге толтырсаң, 200 монета плюс 100 монета сыйлыққа аласың. Так что обязательно сол күндері Ривьера паркте орналасқан Поп Геймерға келу керек, жаным. Вау, жан, осы жерге жиі келейікші. Ей, сен обойыңа кімнің фотосын қойып қойғансың? Бұл Ыну. Ыну несі екен? Мен неге фотомды қойып қоймайсың, бір қайдағы жоқ жігітті қойғанша? Бұл қайдағы да жоқ жігіт емес, ол Ыну. Тиіспе оған. Ой, қойшы, болды. Дорамщица қызбен кездескен бір түрлі екен. Болды, келіспей ақ қояйықшы. Кете берсін, Ыну. Мен сені ешкімге айырбастамаймын.